Ассалаумағалейкум, қазақ елі. Сіздерге бүгін домбыра үйрену жайлы айтатын боламын. Егер де домбыраны оңай әдіспен үйренгілеріңіз келсе, яғни домбыраны оңай әдіспен үйреніп кетуге болады. Мен арнайы кітапша дайындап қойдым. Домбыраны оңай әдіспен үйренуге арналған. Қазір көрсететін боламын. Міне бұл домбыраны оңай әдіспен үйренуге арналған кітапша. Яғни осы кітапшаны алу арқылы сіздер домбыраны оңай тартып кете аласыздар. Кітапшада 7 хит ән жазылған, осы Қазақстанның ішіндегі әндер, танымал әндер. Аягөз қайда барасын, мен қазақпын, және де жақсы адамдарым әні бар, ауылым әні бар, сосын кездесерміз біз әлі әні бар, тағы да түрлі арман әні бар. Осындай жақсы-жақсы әндер бар. Ауылым деген ән бар. Жетегін еріп жалғанның. Міне, барлығы оңай әдіспен жазылған. Міне, компьютер арқылы, сандар арқылы жазылған. Міне, түсініп кетуге оңай. Және де ішінде домбыра үйренуге қатысты барлық мәлімет жазылған. Яғни домбыраның құлағын қалай келтіреміз, бұл оңай әдіспен қалай тартамыз, міне барлығы жазылған ішінде. Былай жазу ретінде сөзбен жазылған. Домбырада қалай отыру керек, ол да көрсетілген. Міне, барлығы ұсақ түйегіне дейін барлығы көрсетілген. Дайын нәрсе. Тек тартам деген, үйренем деген адамға міне дайын кітап. Кішкене осы кітапқа мән берсе, үйреніп кете алады. Қазір тағы көрсететін боламын. Яғни барлығы жазылған. Домбыраның пайдасы туралы барлығы да жазылған осы кітапта. Енді осы кітапты сіздер ала аласыздар. Осындай шағын кітап. Бұл кітапты сіздер электронды нұсқасын ала аласыздар. Яғни электронды деген жаңағы сотка арқылы почтадан жіберем, сосын шығарып ала аласыздар осындай кітап қылып. Немесе соткадан да қарауға болады. Ал енді осы кітапты бүгін алам дегендерге электронды нұсқасын мен 2500 теңгеге жеңілдікпен берем. Тек бүгін алам дегендерге. Негізі кітаптың бағасы 6500 теңге. Қазақстан арқылы, Қазақстанда, бүкіл Қазақстан бойынша почта арқылы жеткіземіз. Электронды нұсқасында ала аласыздар. Дәл осы кітап жіберіледі электронды нұсқасында. Енді осындай жақсы кітап. Алып алғандар уже, кітап жақында шықты ғой. Алып алғандар уже түсініп кетіп, баламыз түсініп кетті деп жатыр осы кітап арқылы. Түрлі арман әні бар, Еркін Нұржанов айтатын, Төреғали Төреәлімен. Жақсы әндер ішінде кіргізілген. Аягөз қайда барасың әні, мен қазақпын. Осындай кітап айтпағым. Міне, шағын. Міне, сонда сіздер бұл кітапты алғаннан кейін сіздердің тек жаңағы жұмыстарыңыз тек мына домбыраның пернесін тек санайсыздар. 1, 2, 3, 4. Сол сандар арқылы жаңағы схема, яғни схемасы жазылған, кестесі қалай тарту керек, сол сандар арқылы. Сосын ішінде жақсы адамдарым әні бар. Жақсы адамдарым. Осылай тартып отырасыздар міне. Осымен сау болыңыздар. Кітапқа тапсырыс беру үшін осы видеоның астына комментарийге жазыңыздар, кітапты аламын деп. Сосын номер қалдыратын боламыз, сол номерге WhatsAppқа шыға аласыз. Ал сау болыңыздар.